Облыс орталығы мәртебесіне ие болғалы Семейде аулаларды абаттандыру жұмыстары қарқын алды. Өткен жылы бір маусымда 180 тұрғын үйді қамтитын 70 аула күрделі жөндеуден өтсе, биыл 50-ден астам аула абаттандырылды. Тұрғындар бұл жұмыстарды ризашылықпен қабылдап, қалалық қалыпқа сай жабдықталған аумақтарды салтанатпен ашуда. Соның бірі 343 кварталдағы 3 үй. Әлде осындай көп қалаларды сала беретін боламыз. Ең бастысы күтіп ұстау сіздердің қолдарыңызда. Баршаңызға үлкен рахмет. Бұл жерде балаларымыз неше түрлі бөлімге бөлінген, кішкентай балалар ойнайтын орындары, үлкендердің демалатын орындары. Сол үшін өздеріңіздің ой пікірлеріңізбен бөлісіп отырып, осындай біз керемет ауланы салып отырмыз. Ауланың жаңа келбетіне тұрғындардың үлкені де кішісі де дән риза. Бұрынғы жағдаймен салыстыруға да келмейді дейді олар. Енді есік алдында балалар ойнайтын, ересектер отырып демалатын орын бар. Жаңадан төселген асфальт көлік иелерінде қуантты. Мына біздің дворды гүлдендіріп жатқандарына көп рахмет айтам. Осыны ұйымдастырып жатқан әкімнің арқасы деп ойлаймын. Дендерің сау болсын, Алланың нұры жаусын. Да, очень классно. Ну, это до этого. Иә, барлығы керемет. Бұған дейін қызықсыз болатын. Ауламыз да бос болған. Ал қазір барлығы бар. Баскетбол, футбол алаңдары, балалар ойнайтын жер мен басқа да көп нәрселер бар. Енді бұл жерде ойнаған да қызықты болады. Чем раньше был, конечно. Бұрынғы жағдайынан әлде қайда жақсы, әрине барлығын жақсы жасады. Енді бұның барлығы сапалы болса екен. Осыны біздің балаларымызға жасаған үшін өте қуаныштымыз. Жаз бойы күттік. Рахмет. Оған енді нәшер болды ғой, түтіні жоқ, бәрі сұңқыр мұқыр мусор болған. Енді қазір мен жақсы жасалды, мен жақсы рахмет бәріне. Мен балаларға жақсы болды ғой кішкене. Жан жаққа қаңғымайды, осы жерде ойнап, үйлеріне қайтатын қадам жақсы. Түнімен ойнаса да кішкене сабақтан кейін кішкене серуендеп қалады кішкене. Айта кетейік, Семей қаласында 576 аула бар. Оның 90%-ының тозығы жетіп, жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Келесі жылда аулаларды күрделі жөндеуден өткізу жоспарлы түрде жалғасады. Сұлтан Жаламанов, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.